әскери бөлім меншікті мерекесін атап өтті. Қаламыздағы 55-48 әскери бөлімінің құрылғанына биыл 11 жыл. Осыған орай ашық аспан астында салтанатты шара ұйымдастырылды. Мерекелік жиында отан алдында қызметін адал атқарып жүрген бір қатар әскерилер марапатталды. Аталмыш басқосуға ардагерлер қатысып, мерекемен құттықтады. Қаламызда 55-48 әскери бөлімінің ашылғанына мына биылғы 11 жыл юбилей тойыңыз, мерекеңіз құтты болсын. Ешқандай ойланыспай атанаңызға біздер бармыз, сіздердің атанаңыз үйде күтіп отқан болса, біздер атанаңыз, міне осында біздер атанамыз сіздерге. Біздер өз командирлеріңіз сияқты сіздің көмекші оян қолтықсыздермен араласып атырмыз. Әулел, аман, адал, мына ел алдындағы, отан алдындағы борысыңызды атқарып, ауылға аман елге оралуыңызға біз тілектеспіз. Осы уақыт аралығында аталмыш бөлім әскери жауынгерлік қызметті қырағылықпен атқарып келеді. Бүгінде бөлім қатарына 5 облыстан келген 218 жас сарбаз қосылды. Олар алдағы уақытта шаһардың қоғамдық қауіпсіздігіне атсалысып, тұрғындардың тыныштығын сақтау жолында қызмет жасамақ. Отан алдындағы борышын адал атқарып жүргендер сарбаз болу үлкен мәртебе дейді. Осы 248 әскери бөлімінің құрылған күніне орай іс-шаралар өтуде. Енді осы қызметтік әрекеттерінің жоғарғы деңгейде өткізген үшін және әскери тәртіптер үшін бірқатар әскери қызметшілер марапатталды. Және де осы 124 шақырылым осы бірінші рет қатысып тұр, осындай шараға бірінші рет көріп тұр бұндай шараны. Және де осы 124 призыға келген соларға енді алдағы уақытта сәттілік тілейміз. Әскери бөлімге келгеніме 7 ай уақыт болды. Мен бұл 7 айдың ішінде көптеген марапаттарға ие болдым. Және де бүгін осы Жаңаөзен қаласы 55-48 әскери бөліміндегі частымызға әскери бөлімі 11 жыл толып отыр. Салтанатты шара ардагерлер мен жас сарбаздардың арасындағы сұхбатқа ұласты. Онда Германиядағы кеңес әскерлерінің тобы және Варшава келісім шарты әскерінің тобы қоғамдық бірлестігінің мүшелері өздерінің тәжірибелерімен бөлісіп әңгіме өрбітті. Меруерт Мұхитқызы, Батыр Ақмолдаев, жаңалықтар. Еркін азат, нағыз қазақ тұлғасы бар. Бұл біздің жігіттер. Елім деген сенім менен шыңға шығар. Бұл біздің жігіттер. Бұл біздің жігіттер. Бірлігімен, ерлігімен ел билеген, бұл біздің жігіттер. Иман жүрек, мықты білек, пейілі кен, бұл біздің жігіттер. Бұл біздің жігіттер.
жігіттер.